Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздермен осындай восточный сладость деген пирог түрін ұсынамын. Пирогымыз өте жұмсақ әрі дәмді, тез жасалатын пирог. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды және оның үстіне қантымызды салып, венчиктің көмегімен немесе вилканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Қантымыз әбден ерігенше. Одан кейін оның үстіне бөлме температурасында тұрған сары майымызды салып, венчиктің көмегімен тағы да араластырамыз. Келесі кезекте өлшеп ситадан өткізіп дайындап алған ұнымызды және оның үстіне қопсытқышымызды саламыз. Ұнымызды екі бөліп саламыз. Алдымен венчикпен өстіп ұнымызды араластырып аламыз. Одан кейін қалған бөлігін салып, жұп-жұмсақ қолға жабыспайтын қамырымызды елеп аламыз. Міне қамырымыз дайын болды. Енді оны бөлме температурасына начинкамызды дайындағанша демалдыруға қоямыз. Грек жаңғағын осылай ұсақтап турап дайындап аламыз. Одан кейін өріктерімізді де ұсақтап турап дайындаймыз. Енді мендегі мұнда 22 диаметрлі формаға осылай қамырымызды орналастырамыз. Шеттерін әдемілеп тегістеп дайындап аламыз. Енді турап дайындап алған өрігімізді ұсақтап тураған соны саламыз және оның үстіне мейізімізді саламыз. Келесі кезекте грек жаңғағын саламыз. Ұсақтап турап дайындап алған. Бәрін тегістеп орналастырамыз. Енді мендегі 3 желания сгущенкасын үстіне құйып, қасықтың көмегімен жақсылап орналастырып шығамыз. Одан кейін қызып тұрған пешімізде 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Сапалы сгущенка қолданғанның арқасында пирогымыз қатты беті қызармай, осылай әдемі болып піседі. Достар, менің YouTube арнама тіркелмесеңіздер, тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздерге осындай керемет рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сіздермен болған Ақмарал.